Көмектес, Исак, бас. Ой. А. Исак. Нуб. Тупой, не істеп отырсың? Шық. Ей. Ей, палуан, мен сені алдадым. Мал. Мен суда суда смело жүзе алам. Бергелі, бергелі тұншықтырам. Жарым кетмейін де жүзе алам. Кет те тез-тез жүрейікші анау, машинаны бұздың ғой ақыры сен. Қай машина? 10 километр жаяу жүріп келе жатырсың, әлі шаршаған жоқсың ба? Жүріп кеттік, ерікпей. Ой, брат, ты со, қазір мен смело жүре беремін ғой мына ауылда. Жүріп анау анау торговец ғой анау. Кеттік, жүр, жүр, жүр. Кім ол торговец деген? Қалайсың ау? Сен ба? Кімсің сен? Ей, кеше үй аламыз. Мынау ма біздің үйіміз? Болды. Ей, осы үй. Осы үй біздікі. Ей, ана үй еді ғой біздің үй алатынымыз. Мына закузи зор екен, еба, кайф. Қай үйді аламыз деп едік өзі? Сізге қандай үй заказ беріп едік? Ей, осы үй ғой, осы үй ғой сатылатын үй. Тоқташы. Аласың ба? Осы үй ме? Кайф. Кеше мен Каспийден, Каспий ақшасы сен өзі аласың, анау мен бассейніме түсіп жүр қойшы. Аласыңдар сендер. Болды ғой, кеше Каспийге төлеп қойдық қой. Кайф. Бұлат, мына бассейнге сисең кайф екені. Симе жыны ма біздің үй болды? Короче, сен кеше қатынның Каспийына 4 миллион лақтырып жіберген болды. Я, я. Короче, жиһаздар ескі ауыстырасың. Тоқта, тоқта, Исак. Мынау немене бәлем? Не отыр? Мынау немене бәлем мынау? Не мынау? Немене бәлем? Павлин ба, немене бәлем? Павлин, не ол павлин? Не бәле? Павлин ба, немене бәлем? Не бәле шығару ғой? О, ішіңдер сол кезде дерсік болады. Жақсы жігіттер, давай аманшылықта. Мынау пиво. Мынау қадап кетті. Ну, баш айыршы ананы. Кәні анау? Пиво ма, не мынау? Пиво, ну, ішесің ба? Брат, зо, спе, брат, басым ба? Халалмын ғой мен. Ош, басым айдалып отыр, ей, нуб. Ой-ой. Кән? Болды, болды, стаканы қалды. Ё-моё. Ана, тупой қаяқта? Не ну, почти. 4 миллион кетіп қалды ғой менің, ё-моё. Ана мал. 4 миллионға зор үй ғой мынау. Мақұл, құтты болсын ал. Нуб. Танысып шығайық. Бүгін бір жумадық па? Жуамыз ба? Ей, ей, ей! Ей! Жарым. Ой. Ей, мал. Нуб, көтіңді қысшы. Кесіріңдер, кесіріңдер. Так, келе бассейнге түсші, нуб. Мынаған қара, бассейн бар екен. Ой, сен көтек салмайсың да ғой. Ананы қара, ана үйді қарашы. Бергеш, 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 жүрші мына жақтан. Қайсы үй? Негізі ана үйді алу керек еді, мынаны қарашы, мына үй тоқ қой. Қайсы? Ол үйді алғың келіп тұр ма қатты? Жоқ, мына үй нормально секілді, бірақ ше, үйдің ішінде бассейн. Ол үйді короче. Ей, тупой, не істеп жүрсің? Қайт. Мал! Мал! Нуб, өртеме, тупой. Сен үшін ақша төлейтін. Егес келгенде қайта күшті болып тұрады, егес келгенде күшті болып тұрады. Мал, өшір мынаның бәрін. Мал, от. Зор мал. Смело, смело. Смело, смело. Кайф, кайф, кайф. Тупой, не істеп болып тұрады қайта. Өшір мынаның бәрін. Ей! О, кайф. Қаш үйге қарай. Тупой. Осы үйді алғың келді. Ну, қаш деймін. Адамдар келмей, естімей тұрған кезде мен көтін айырып тастайын да бұл үйдің тоқта. Нуб, не Нуб істеп деген отырсың? атым бар емес па? Нуб деген атыма, затыма сай болайын да, есім алсын. Динамит біздің үйге жарылып кетпесін, абайлашы. Уайымдама, динамитті минамит қыламын қазір. Мал? Так. Аяқта бір адам тұр ғой, жарым. Шақта? Ананы қарасай? Қаш! Алдап кеттік, короче. Еба. Анау не істеп тұр екен, нуб? Қазір тоқта. Ол өмірден түңіліп кеткен адам ғой. Жоқ, кетіп бара жатыр. Қалай настроениесін көтеруге болатынын білемін мен оны. Нуб, үй осы, үйді жар. Үйді жар, осыдан айырам. 4 миллион. Сен үшін нуб, нуб. Болмайды. Болмайды. Жаңбыр жауып кетті, үйге кір, үйге кір, жаңбыр жауып кетті. Ей, ой, жаңбыр қойып кетті ме? Ей! Нуб! Нуб, қойшы, болды, осы үй, осы үйде тұрамыз болды. Жындысың ба? Ана Исак басы әлі тұр ғой. Ей, нуб! Үйдің ішін сындырасың, тиіспей жүре берсін. Бергел, Исак. Бергел. Конкретно. Ей, нуб, мә, үйдің пышын шығарып жатсың, нуб. Ой, бірақ өлтірдім ғой мен ана бәлені. 4 миллион қалдым ғой мына үйді. Мә, күйдіргісің ғой жүрген. Так, үйдің ішінде не бар өзі? Туалет пе? Туй, там ремонт жоқ қой мына үйде. Қалай 4 миллион? Еба, Влад, нақты қарсы жер бар екен, нақты пикник жасауға. Кетей. Мал, не істеп жүр? Тупой. Нуб. Нуб, қойшы деймін. Ема, не істеп жатсың? Жоқ, қарсы, мына жерде пикник жасаймыз, мына жаққа қыздар әкелеміз. Қандай пикник қомаш жүр? О, сен. Мына жерден қалай шығамыз енді, нуб? Мә, бірші. Бергелей. Ақыл, жүре берші өзіңмен өзің. Қолыңнан тартып берейін ба? Ой. Так, мына жерден, ой, тұншып бара жатырмын мен. Ух, все, шықтым. Так, үйдің ішіне таныса берейік мен. Так. Мен астын ремонттап қоя салайын мен. Өзбек нуб деген атым бар ғой. Мал, мына жақ не істеп жүр? Мына жақта туалет, дым ремонт жоқ, ванна, дым ремонт жоқ. Қайта сыртынан қарасаң нормально екен ше мына жақ, бірақ. Да, ану Күлбану мынау қоймай деген да тегі. Не істеп жатсың, ей? Ой, ой, брат, кесерсің. Брат, нуб, орнына қойып қоямын, брат. Айран брат, қазір. Орнына қойып қоямын, Влад. Влад, орнына қойып қоямын, Влад. Болды, орнына қойып қойдым. Болды, тиіспе, қарама. Тупой. Нормально ма? Нормально. Өзім ремонт жасап аламын, қорқы. Не болды, көтін тырысып Тисе, тұрма, ей, ей! Ой. Тисе бермеші, нуб. Қайша айрам. Нуб, қуып жіберем или үйден. Әкел қолыңдағыны. Әкел, нуб. Ей, нуб, әкел деймін. Қуып жібересің ғой, а? Ақыр қуып жібересің ғой, а? Болды, мен бала шағамды жинадым, кеттім, мына заборы да жоқ, үйіңді өзіңе алып ал. Мен саған забор. Мал, мал, жарылып кетеді қазір. Мә, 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 мә. Конкретно сен мен нервім шығарып жатсың бар ғой. Сен мен саған осы күнге дейін сыздап келдім, бар емес па? Осы күнге дейін мен саған сыздап келдім, се. А! Е, нуб, не істеп тастадың мынаны? Е, қауысы бар емес, өйтіп конкретно басты кетіре берме, или парадам, или мен үйлердің бәрін жарып тастаймын конкретно. Жар, е, сен үшін мен төлеймін мына жақта, білесің ба? Мә, мынау русскіңді өзің ал. Пиваң онша дәмді емес. Сен ішіп аласың ба, жарым. Ей, кайфын ай. Тупой, тупой кез ғой тез. Е, мақұл, нуб, короче, үйдің ішінен танысып шықсайшы, жүрсей. Осы жақта өмір сүреміз енді екеуміз. Танысатын қыз ба не бұл? Я, қыз. Сен үйлендіремін ертең осы жаққа. Мә, саған нақты сыйлығым бар конкретно. Кел. О, подарок па не? Ей, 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 жарма. Динамит тасташы, үйді осыдан жарып жүр, нуб. Е, саған алмаз керек па? Бергел да, нан қара. Көтінде бір тиын жоқ, мына үйлерде. Алмаз. Нан қара, алмаз. Кан? Кете, алмаз тауып алдым, алмаз, алмаз. О, бір алмаз ба не? Опана. Тоқта, бұны тық қоятын, тық қою керек бір жаққа. Так, тығатын не жақ бар? Тым жоқ қой мына жерде, ә? Еба, Влад, нан қараса, ебайтын нәрсе тауып алдым, брат. Тоқта, тықпай қой. Қаяқтасың? Шытам, мына жақта. Не мынау? Білмейміз, нан қарасай. Ана жақта да алмаз жатыр, алсай. Не мынау? Е, білмеймін, Влад, мен көзім бұлдырланып жатыр, сосын көрмей тұрмын. Аяз атаның отыратын машинасы ау деймін, походу, брат. Аяз атаның да. Аяз ата. Жоқ, жаңа жұғыз ғой сен. Бұның не істеп жүрсің? Қаяқтан тауып алып жатсың? Мен мастермін ғой, білмейсің ба? Мастер Сифу деген екінші атым бар. Мен любой нәрсені секундына, микундына шығара берем. Былай-былай, жерлай аспаннан ұстап. Мен жаман ұйқым келіп жатыр, сөйлей бермеші, миды ашып жүрдің ғой сен кәдімгідей, ә? Ана үйді өзің төлейсің. Ана үйді өзің төлейсің, мен сындырған жоқпын ше. Мен сындырдым ғой, сонда, бәріне. Мал! Ой. Бері кел. Влад, бұл Влад, бұл взрывчатка ғой, ты со, брат. Влад, еркексе көтін айырымға. Ей, тупой. Нан қара, бұл фигня, сен нан қарасай. Нан қарасай, алмаз екен ғой, оказывается, біз бұны тасбақа деп жүрсек, нан қара. Өлді, нан қара. Алмаз шығады. Ебать, прикинь. Ей, осындайлар бар ма? Өлтіріп шықшы бәрін. Ой, өлтіріп не қыласың? Нақа кесе, брат, одан да туалет қазайық та, нақа. Е, негізі, мынау, ей, нуб үйге бар ғой. Далаға бассейн қойық та, брат, далаға бассейн қойық та. Ана, нуб. А, далаға бассейн соқтық қалай, брат? Главное, үйге көшіп алдық қой түр, ауылдан. Бола ма бассейн соғуға? Соқпа, вообще, соқпайсың. Влад, өтініш. Соқпайсың. Тупой нуб. Все, кетті, мен ұйықтайыншы, ема. Влад, мен бассейн соғамын, короче. Кетші, ұйықтаймын мен. Қаға ұйықтамақсың, не?